Қазір мен сіздерге экстракорпоралды ұрықтандырудың 3 маңызды кезеңін айтып беретін боламын. Функцияның күні және де уақыты әр пациент үшін жеке белгіленеді. Функцияның өзі ота бөлімшесінде өтетін болады. Пациентке қан тамыры арқылы уақытша наркоз беріліп, трансвагинальды жолмен фолликулярлық сұйықтық алынады. Ол сұйықтықты эмбриолог дәрігерлерге береміз. Олар микроскоп арқылы қарап, қанша ooцит және де оның жетілу сапасы жайлы бізге ақпарат беретін болады. Функциядан кейін эмбриолог дәрігерлердің жұмысы басталады. Олар аналық ұрықтарды кумулустен тазалап, және де сперматозоидтардың ең белсенді, жақсы сапаларын іріктеп, ұрықтандыра бастайды. Ұрықтандыруымыз экстракорпоралдық ұрықтандыру классикалық болып бөлінеді, және де қосалқы икси, пикси, имси болып бөлінеді. Классикалық эко дегеніміз ол табиғи ұрықтандыруға өте жақын болады. Икси жолмен біз жақсы сперматозоидтарды іріктеп, ең белсенділерін оларды инемен аналық ұрықтың ішіне енгіземіз, және де содан бластоцисталарды таймлапсқа өткізетін боламыз. Перенос күні пациентіміз ертерек клиникаға келетін болады. Алдын ала эмбрион жайлы әрине ақпаратты беретін боламыз. Эмбрион тасымалдау наркозсыз өтеді. Шамасымен 5-7 минуттей уақыт кетеді. Эмбрионды тасымалдаушы катетермен жатыр қуысына тасымалдаймыз. Содан пациентіміз 14 күннен кейін ХГЧ анализіне қан тапсырады.